Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қайырлы кеш, қадірлі көрермендер. Жетінші арнаның эфирінде әдеттегідей күнтізбе бағдарламасы. Алдымен хабарымыздың аңдатпасына назар аударайық. Тұмсық бұзғыш, 8-ші қазан бокс қолғабының тарихы басталған күн. Жасасын тәуелсіздік, бүгін Хорватия мемлекеттік мерекесін атап өтіп жатыр. Дәл осы жылы орыстың әйгілі балуаны Иван Подубный неге келді? Әйелдердің қолы ұзарған күн, 8-ші қазанда қысқа толқынды пеш патенттелген. Мен мас емеспін, жүргізушілердің мас немесе сау екенін анықтайтын құрылғы пайда болды. Нобель Шнобель 1906 жылы Лев Толстой Нобель сыйлығынан бас тартты. Студия қонағы Мұқасан Шахзадаев. Бүгін боксшылар үшін маңызды күн, Гүлназ. Неліктен? Спорттың бұл түрі 8-ші қазанда ойлап табылып па? Жоқ, бүгін боксшының басты серігі былғары қолғаптың қолданысқа енген күні. Осы бокс дегенді өмірі түсіне алмаппын. Бір-бірін ұратта жатады, біреудің мұрнын қанатқан несі қызық? Бокс болып жатса, інілерім телевизордың ішіне кіріп кетіп, сериалымды көрсетпей ызамды келтіреді. Гүлназ, сен олай деме. Бокс деген ол үлкен өнер. Мысалы, біздің Қазақстан әлемдегі ең мықты елдер санатында. Бақтияр Артаевтың жұдырығын Ресейдің Саитов, Корбов секілді мықтылары ескеген. Ермахан ағамыздың Кубаның қабландарын қалай жеңгенін көргенсің ба өзі? Сонда олардың жұмысы біреуді сабап қорқыту ма? Жоқ, ол өнер. Саған бұны түсіндіру өте қиын сияқты жалпы. Жарайды, Гүлназ, айтқаның болсыншы, олардың жұмысы ұрып соғу дейік. Бірақ Бақтияр Артаев ресейлік боксшыларды сабағанда мынандай қолғап киген. Бұл қарсыластың қабырғасын қиратып жібермеу үшін керек, қолғапты айтып отырмын. Толығырақ тілшілер тарқатып береді, Гүлназ, жақсылап тұрып назарыңды сал. Қазіргі заманғы қолғаптың үлгісін сонау 1743 жылы Англия чемпионы Джек Броттон ойлап тапқан. Оның негізгі міндеті өзіңе тиген соққыны жұмсартып, есесіне қарсыласқа мықтырақ қарымта қайтару болды. Бірақ тосын дүние араға 75 жыл салып барып, 1818 жылы ғана алғаш рет қолданылды. Былғары қолғаптың салмағы 280 грамм болды. Оған дейін жекпе-жектер ешқандай қолғапсыз өткізілетін және шағын ғана ережесі бар кәдімгі төбелестерге ұқсайтын. Уақыт өткен сайын бокс қолғаптарының дизайнда сапаста жақсара түсті. Қазір олар бірнеше түрге бөлінеді. Мәселен, әуесқойларға арналған қолғаптарда бас бармақ жеке тұрмай қосып тігіледі. Бұл қатты соққыдан бас бармақ шығып кетпей үшін әдейі ойластырылған, ал кәсіби қолғаптар арнайы тапсырыспен жасалады. Былғары қолғаптың бұдан да өзге жаттығуға арналған снарядтық, аэробтық деген түрлері бар. Бәсе, бұл қолғап неге соншалықты қымбат тұрады десем? Қымбат тұратын несі? Ақышта қолғаптар 20 000 доллар тұрады екен. Жоқ, Гүлназ, сен шатастырма. Ол әлемдегі ең қымбат қолғап. Сенбесең, экранға назар аудар. Боксшы қолғабының ең қымбаты 20 000 долларға бағаланады. Тіпті тапсырыс берсеңіз, тез дайындап береміз деген жарнамасы да бар. Алайда гауһар тастармен көмкеріліп, 70-80 грамм алтынмен апталған қолғаптар жұдырықтасуға арналмаған. Тек зергерлік бұйым ғана. Бір қызығы, жылтыраған қолғаптарға тапсырыс берушілер аз емес көрінеді. Гүлназ, біреу тойып секірет, біреу тоңып секірет деген осы. Барлық пен байлықтың да, кедейліктің де үлгісін осы ақыштан көріп жатамыз ғой. Бір-біріне мүлдем керек-қарас дүниелер бір мемлекетте қалай сыйып жатады екен. Қазіргі айтатын ақпаратта құрама штаттарымен байланысты. 1873 жылы 8-ші қазан күні ақышта алғашқы әйелдер түрмесі ашылыпты. Алда аңдатпа және жарнамалық үзіліс. Жасасын тәуелсіздік, бүгін Хорватия мемлекеттік мерекесін атап өтіп жатыр. Дәл осы жылы орыстың әйгілі балуаны Иван Подубный неге келді? Әйелдердің қолы ұзарған күн, 8-ші қазанда қысқа толқынды пеш патенттелген. Мен мас емеспін, жүргізушілердің мас немесе сау екенін анықтайтын құрылғы пайда болды. Нобель Шнобель 1906 жылы Лев Толстой Нобель сыйлығынан бас тартты. Студия қонағы Мұқасан Шахзадаев. Эфирде күнтізбе бағдарламасы. Біз жалғастырамыз. Тағы бір ақпарат, Нұрсұлтан. Орталық Европа елдерінің бірі Хорватия Республикасы бүгін тәуелсіздік күнін тойлап жатыр. Өте тамаша, олай болса егемендік алған ел туралы ақпаратқа зер салыңыздар. Бұрын Югославия құрамында болған мемлекет 1991 жылы бөлініп шығып, дербес ел атанды. Ел астанасы әрі ірі қаласы Загреб шаһары. Хорватия дүние жүзіне ең алдымен туризм арқылы танымал. Сондай-ақ елде кеме, машина жасау, химия, тамақ, ағаш өңдеу, дәрі өндірісі өте жақсы дамыған. Жалпы халқының саны 4,5 миллионға жуықтайды.
Гүлназ, халық саны аз болса да өндіріс жақсы дамыған екен, жаңа қажеттінің барлығын өндіретуге болады. Иә, Нұрсұлтан, тағы бір қызық мәлімет бар. Бүгінде стиль мен имидждің айнымас бөлшегі болып есептелетін кәдімгі галстук тағу сәні осы Хорватиядан шыққан. 17-ші ғасырдың екінші жартысында Осман империясын жеңген француздар жеңісін Парижде атап өтеді. Оған мойындарына ашық түсті жібек орамалдар таққан одақтас хорват солдаттары да келеді. Сән қой француздардың көзі бірден хорваттардың мойнына түсіп, кейін галстукты сәнге айналдырып жібереді. Енді мойныма галстук тағарда, Гүлназ, еріксіз сол хорваттарды есіме алатын болдым. Ой, қазір галстуктың сан түрі бар ғой. Қызыл, жасыл, сары, жалпақ, жіңішке. Оларды сол сәнді бастаған солдаттарға көрсетсең күлетін шығар. Кей, ала-ғыла галстукты мен де тақпайым. Еркек қашан да еркек болу керек. Ал мен сені және көрермендерді галстукке қатысты қызықты топтаманы көруге шақырамын. Көрсек көрейік. Галстуктың түсі, ондағы өрнектер ер азаматтардың мінез құлқынан сыр шертеді екен. Нүктелі өрнегі бар галстуктың иесі барлық мағынасындағы консерватор, өте салмақты адам. Төрт бұрышты бейнелер жоғары кәсібилігін көрсетеді. Сызықтары бар галстук таққан кісі заңмен жүретін, қызметте де, достықта да сенімді адам деп есептеледі. Қызыл галстукке құмарлары қадалып тұрып қан алатын, айтқанынан қайтпайтын жігіттерге тән екен. Көгілдір түс қатаң принципшілдікті, билікке құмарлықты білдіреді. Көк түсті галстук толықтай сенімге лайық жандар деп сипатталады. Жасыл түсті галстукты жиі тағатындар кешікпейтін азаматтар деп есептелінеді. Ал сіз қандай галстук тағып жүрсіз? Нұрсұлтан, галстук байлаудың 80-нен астам түрі бар екен. Сен галстукты қалай байлайсың? Мен әрине бәріне белгілі сол классикалық түрде байлаймын. Мен де дәл солай байлай аламын. Саған Гүлназ, жарайсың деймін. Эфирде күнтізбе бағдарламасы алдағы бөлімнен көретіндеріңіз. Дәл осы жыл орыстың әйгілі балуаны Иван Подубный неге келді? Әйелдердің қолы ұзарған күн. 8 қазанда қысқа толқынды пеш патенттелген. Мен мас емеспін. Жүргізушілердің мас немесе сау екенін анықтайтын құрылғы пайда болды. Нобель Шнобель 1906 жылы Лев Толстой Нобель сыйлығынан бас тартты. Студия қонағы Мұқасан Шахзадаев. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін орыстың әйгілі балуаны Иван Подубныйдың туған күні. Ол 1871 жылы Полтава губерниясында туылған екен. Классикалық күрестен Парижде өткен әлем чемпионаттарында бірнеше мәрте чемпион болған. Нұрсұлтан, мен бар ғой тарихты бұрмалағанды өте жек көремін. Мысалы, біреулер қазақ балуаны Қажымұқанды Иван Подубныйдан жеңілген деп өседі. Енді жеңілген шығар, Подубный чемпион емес пе негіз? Нұрсұлтан, ау, қалай жеңілет, қалай? Иван Подубныйдың салмағы небәрі 118 келі, ал біздің Қажымұқан атамыздың күреске шыққандағы салмағы 215 келі, ал бойы 195 сантиметр. Өзің ойлап қараш, Қажымұқан атамыз таудай болған ғой, ал басқалар төбе. Төбе тауды қалай жеңет? Жарайды енді Гүлназ, бірақ 215 келі деген ол... Сен өтірік деп ойлайсың ба? Атамыздың саусағының ұзындығы 14 сантиметр болған. 14 сантиметр? Ондай саусақпен пианино ойнау керек сияқты меніңше. Аха, ойнайды. Оның саусақтарының жуандығы 10 сантиметр болған. Бір сөзбен айтқанда атамыздың қолы мынандай болған ғой. Мынандай ғой, сондай. Бұндай қолдармен пианино қиратып салатын шығар. Осы айтып тұрғаның рас па, Гүлназ? Сенбесең? Шымкентке бар, сол жерде Қажымұқан бабамыздың мұражайы бар, сол мұражайда барлық дерек тізілген. Жақсы, мен мүлдем дауласып тұрғаным жоқ, тек естігенімді айтып отырмын ғой, Гүлназ. Бірақ міндетті түрде мұражайды барып, көру керек сияқты. Мұның дұрыс. Қадірлі көрермен, алдағы бөлімнен көретіндеріңіз. Әйелдердің қолы ұзарған күн, 8 қазанда қысқа толқынды пеш патенттелген. Мен мас емеспін. Жүргізушілердің мас немесе сау екенін анықтайтын құрылғы пайда болды. Нобель Шнобель 1906 жылы Лев Толстой Нобель сыйлығынан бас тартты. Студия қонағы Мұқасан Шахзадаев. 1945 жылдың 8 қазанында өзіміз күнделікті ас үйде пайдаланып жүрген қысқа толқынды пешке патент берілді. Және аңызға сүйенсек, мұндай пеш жасау туралы ой Массачусетс тұрғыны Перси Спенсердің басына кенеттен келген. Сонымен ас үйдің жұмысын жеңілдеткен пеш қалай пайда болды? Оны әріптестеріміз айтып берсін.
Электромагнитті сәуле шығаратын шамның жанында тұрғанда оның қалтасында кәмпит еріп кетеді. Ал тағы бір нұсқа бойынша қосулы тұрған шамның үстіне қойылған бутерброд қызып кетіпті. Содан Спенсер белгілі бір жиілікте сәуле шыққанда қызу бөлінетінін түсініп, пеш ойлап тапқан деседі. Басында мұндай пештер сарбаздардың асханасында және үлкен мейрамханаларда, дәмханаларда қолданылды. Бірақ олардың салмағы 340 келі, биіктігі 175 сантиметр болды. Кейіннен техника жетілдіріліп, қазіргі заманауи сипатқа ие болды. Бұл күні адамзат үшін, қауіпсіздік үшін тағы бір құрал қолданысқа енді. 1967 жылы Англияда жүргізушілердің қанындағы ішімдікті анықтайтын үрлегіш құрал алғаш рет қолданылды. Негізінде Гүлназ, алкотесттердің алғашқы үлгілері 1930 жылдары ақшта пайда болды. Бірақ олары қандағы ішімдіктің мөлшерін көрсете алмады, тек бар жоқтығын ғана білдіретін еді. Қандай тамаша жетістіктер, я, Нұрсұлтан? Әрине. Адамдардың жұмысын, өмір сүруін жеңілдеткені үшін екі жаңалықтың авторына да Нобель сыйлығын берсе артық болмас еді. Иә, мен де солай ойлаймын. Мойындауға бұл әрине тұрарлық жаңалықтар, бірақ Нобель сыйлығы бәріне бірдей ұнай бермейді мен ойымша. Мәселен, Лев Толстой марапаттан өз бас тартқан. Қалайша? Қазір білесің оны. Ресей ғылым академиясы өзінің әдебиет саласы бойынша Нобель сыйлығына ұсынғанын естіген Лев Толстой тура 8 қазан күні фин жазушысы, аудармашы Арвид Ярнофельдке хат жазып, швед әріптестеріне айтып, бұл сыйлықты бергізбеуін өтінеді. Жазушының өтініші жерде қалмай, халықаралық марапат итальяндық ақын Джозуэ Кардуччиге бұйырады. Қызық, мәртебе мен қомақты сомадан неге бас тартты екен? Толстойдың өзінің айтуынша, ақша адамға зұлымдық әкеледі, сондықтан қомақты қаржыны жұмсау оған өте қиын. Екіншіден, адамдардың мені осы үшін құрмет тұтқаны маңыздырақ деп жазған екен. Иә, таланттарды түсіну өте қиын. Бәрібір де Толстойдың мына ұстанымын мен түсінбедім, Нұрсұлтан. Нас жарайды, оны кейінде түсіне жатарсың. Қазір бізге қонағымыз келіп тұр, қонақ шақырайық студияға. Иә, күнтізбенің бүгінгі қонағы Нұрмұқасан тобының әншісі Мұқасан Шағзадаев. Ал, ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Бағдарламамызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз, сөйлетіңіз. Ал келдік. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй тамаша. Тамаша. Мұқасан аға, сіздің сахнада жүргеніңізге 25 жылдай болып қалыпты. Осы 25 жылда өзіңізге өнер туралы қандай тұжырым шығардыңыз? Енді өнер жолы әрине оңай жол емес, сондықтан өнер жолында талай жақсы адамдармен танысып, жақсы адамдармен араласып, өзімізге жаңа ақыл, ой түйгеніміз оларас. Сондықтан әрине көп ол жайлы таң атырып әңгіме айтуға болады. Негізінде өнер адамдарымен оның ішінде әртістер бар, әншілер бар. Ол кісілердің арасында адал достық болмайды дейді. Бұл пікірге ойыңыз қандай аға? Енді оған мен толық келісе алмаймын, себебі бес саусақ бірдей емес, сондықтан жаңағы өнер адамы болсын, жаңағы спортшыға болсын, барлығының арасында неше түрлі қайсалада да? Иә, адамдар адал достық бар. Әрине. Сіздің де өнер адамдарының арасында адал достарыңыз, жан достарыңыз бар ғой? Әрине, ол енді 25 жыл жүрген қасымда Нұрланам белгілейміз. Содан бастайсыз. Әрине. Осы 25 жылда сіз қанша ән жаздыңыз, қанша бейне баян түсірдіңіз, есебін білесіз бе? Енді бейне баян соншалықты көп деп айта алмаймын. Нұрмұқасанның қорында бір 6-7 бейне баян бар. Ал енді ән жағына келсек, әрине оған біраз ойлану керек. Ойлану керек. Жеткілікті. Негізінде Нобель сыйлығын алуды армандамайтын өнерпаздар кемде-кем. Сіз армандайсыз ба өзіңіз? Жалпы енді өз басым сондай бір атаққа құмаршылығым кемде-кем. Бірақ дегенмен ұсынып жатсақ, алып жатсақ, ол да бір нұр үстіне нұр емес пе? Иә, үлкен қуаныш ол да. Ал сізге мәдениет саласы бойынша, мәдениеттің ішінде ән өнерінен Нобель сыйлығын ұсыну мүмкіндігі берілсе, сіз кімді ұсынар едіңіз? Жеті әншіні атасаңыз. Біздің жаңағы қазақ өнері қазір үлкен бір шыңда келатыр деп айтсам қателеспеймін, себебі Аллаға шүкір талантты жастарымызда, талантты алдыңғы толқын аға әпкелеріміз де жеткілікті мысалға. Олай болса, бастайтын болсақ, мысалға Бибігүл апамыз бар. Бірінші орында ол кісі. Төлегенова, иә. Сосын барып жаңағы
Екінші орынға кімді қоямыз? Одан кейін Роза Рымбаев апаларымыз бар. Иә. Мақпал Жүнісова бар мысалға. Қанша болды? Үшеу болды. Үшеу болды. Үшеу болды ма? Әлі төртеу. Сосын барып, кім бар тағы? Өздеріңізді қоспайсыздар ма? Жоқ, бірінші айтқан жоқ ма? Ортасына қосып жіберіңіз өзіңізді. Әрине, ол енді өзімізде қосып қоярмыз. Иә, төртінші деп сіздерді қосуға болады, өйткені 25 жылдық еңбектеріңіз бар сіздерде. Жалпы мысалға Мұзарттың жігіттері бар, есінші. Елдің, халықтың көңілінен шығып жүрген. Бесеу. Сосын барып қазіргі мысалға енді мақтаншымыз, бүкіл жастардың болсын, бүкіл халықтың көзайымы болып жүрген мысалы Қайрат бауырымыз бар, Нұртас мысалға. Қайрат алтыншы орында. Неге осын басқа мысалы жастарымызды. Жалпы көп қой. Жұбаныш Жексенұлы мысалға қандай тамаша әнші. Жұбаныш Жексенұлы біздің жетілікті жапты. Иә. Өте жақсы. Мұқасан аға, сізді көбіне көкірек, менсінбеушілік қасиеті бар деп айтып жатады. Өз жайымды өзім айтам сұрасаң деп Қасым Аманжолов ағамыз айтқандай, өзіңіз туралы айтып берсеңіз, өзіңіз өмірде қандай адамсыз? Шын ба осылай айтып жүрген? Енді шын айтқанда мен өзім жайлы айтып айтқанды онша ұната бермеймін, себебі оны бәрібір қанша дегенмен халық бағасын біледі. Бірақ дегенмен көбісі мені солай ойлайды. Мысалға кейін араласа келе барлығы осындай, сізді сондай көкіректе ойлайтын ек, ондай емес екенсіз деп жаңағы әңгіме барысында сондай әңгіме болып жатады. А дегенмен сырт көзге солай көрінеді. Иә. Бірақ дегенмен енді жаңағы адам баласы қалай саған амандасады, ары қарай сол амандасуының жағдайы да солай болады. Түсінікті. Мұқасан аға, сіз бағана айтып жатсыз ғой. Адамды адам кезіктірген кезде бірінші сырт келбетіне қарайды, оның көлігіне қарайды, ақшасына қарайды дегендей. Сіз осы адамдарды байлығына қарап бөлесіз бе, әлде қалай? Жоқ, осы уақытқа дейін мен өйтіп адам баласын бөлген емеспін. Жалпы ең бастысы адамның ішкі дүниесі. Ішкі дүниесі. Ал сыни пікірді қабылдай аласыз ба өзіңізге? Қабылдай аламын. Жалпы өзім сондай тыңдап ұнатам өзім. Жаңағы бетке тікелей айтып. Жоқ, неге ренжеймін оны? Керісінше дұрыс қабылдаймын. Мұқасан аға, Мұқасан Шахзадаевтың және Нұрмұқасан тобының шығармашылығында қандай жаңалықтар бар? Бейнебаян енді қазір ойлану үстіндеміз, себебі жаңа әндер репертуарымызда толықтырылуда. Алға концерттер жоспарлануда. Жақсы әндер бар. Бірақ мен жалпы өзім обастан ұнатпаймын жаңағы алдын ала жоспарды айту, себебі бір шын айтқанда мен өзімнің басымда да талай болды ондай, жаңағы алдын ала сол жоспарды айтсам, сол міндетті түрде әйтеуір бір қисыны келмей, сол болмай қалатын жағдайлар болады. Сондықтан көп айта бергенімді өзім жақтырмаймын. Ал осы Нұрмұқасан тобының 25 жылдығына шығармашылық концерт? Енді онда жаңағы соны айтқым келмей отыр еді, бірақ дегенмен енді алла жазса ендігі жыл 25 жыл болады. Ендігі осы қазір де үлкен ойдамыз, қандай жағдайда өткіземіз, халықтың бір көңілінен шығып бір елде бір болмаған жаңағындай бір сондай шоу концерт жасаймыз ба деп. Дегенмен ендігі жылдың сол осындай күз айында жаңағы халықтың алдында есеп береміз. Сізге әдемі ашық әңгімеңіз үшін үлкен рахмет. Біз сізге шығармашылық табыс тілейміз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге үшін тағы да бір үлкен рахмет. Құрметті көрермен, бізде бүгін қонақта болған Мұқасан Шахзадаев ағамыз, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз аға. Рахмет. Біз сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Алда бейнебаян бірге тамашалайық. Сен ойлап көзілемін, жарасқаным жан еркем өзің едің. Ақ қайыңға ұқсатып кейде сені, мен өзімді самал жел сезінемін. Қаға алмайды ғашықтар қанатын жалғыз, қол ұстасып шын бақыт табатын жанды. Бірімізге біріміз
жаратылғанбыз. Махаббат сыйлау үшін жаратылғанбыз. Аққу болсаң айдынға айналайын, гүлім болсаң бағыңмын жайна дәйім. Сен күн болсаң егерде жарқыраған, көк аспан боп өзіңді аймалайын. Қаға алмайды ғашықтар қанатын жалғыз, қол ұстасып шын бақыт табатын.